Қарағанды мемлекеттік университетінде үлкен жарыс. Кеншілер астанасында батутты гимнастикадан өткен Қазақстан Кубогы мен ел чемпионаты бүгін өз мәресіне жетті. Республикамыздың үздік спортшылары қатысып, үш күнге созылған дүбірлі дода турасында толығырақ тілші бейне материалында. Қаламызда батутты гимнастикадан Қазақстан Кубогы және жеке жаттығулар бойынша ел чемпионаты өтіп, өз мәресіне жетті. Қарағанды мемлекеттік университетінің қабырғасында өткен дүбірлі додаға жеті аймақтан 75 спортшы қатысып, үш күн аралығында өзара жеңімпазды анықтады. Никита Тумаков батутты гимнастиканы жанына серік еткен спортшы. 13 жасында спорт шеберіне үміткер атағына ие болған. Жаздарының айтуынша, бұл жарыста керекті нәтижеге қол жеткізе алмай сәтсіздікке ұшырады. Алайда осындай жеңілістердің арқасында спортшы тәжірибе жинап, болашақ жарыстарда қателіктерін қайталамайтынына кәміл сенімді. Енді өкінішке орай бұл жарыста мен құлап қалдым. Дегенімен ештеңе етпейді. Еш өкінбеймін. Керісінше, осындай жеңілістердің арқасында сабақ алып, болашақта үлкен жеңістерге жетемін деген сенімім бар. Алдағы уақытта Жапония мемлекетінде үлкен жарыс өтпек. Соған дайындықты бастайтын боламыз. Сол жарыста жүлделі тұғырдан көріну менің басты мақсатым. Елімізде бұл спорт түрі қазір қарқынды даму үстінде. Батутты гимнастикадан кеншілер астанасында Қазақстан Кубогы мен ел чемпионаты көптен бері өткізілмеген еді. Алайда биыл Қарағанды мемлекеттік университетінің қолдауымен жарыс жоғарғы деңгейде өтті. Сондай ақ Қазақстан Республикасы ұлттық олимпиадалық комитеті де бұл спорт түрін дамытуға жан-жақты қолдау көрсетіп келеді. Батутты гимнастикадан құрама команданың мүшелері осы жарысқа қатысып жатыр. Олардың алдында олимпиадаға жолдама алу лицензиялық жарыстары бар. Соның бір дайындық деп білуге болады. Сондықтан сол спортшыларға сәттілік тілейміз. Жалпы гимнастика спорт түрлерін Қазақ елінде әлде де дамыту керек. Қазіргі таңда бұл спорт түрін қолдау мақсатында елордамызда жаттығу жасауға арналған заманауи спорт кешенінің құрылысы жоспарланған. Аталмыш кешен батутты, көркем және спорттық гимнастикаға арналған бөлмелермен жабдықталмақ. Ал Қарағанды мемлекеттік университетінің дене шынықтыру корпусында өткен дүбірлі жарыста спортшылардың көрсеткіштері келесі критерийлер бойынша бағаланды. Орындалу тазалығы, орындалған элементтердің биіктігі мен қиындығы. Ал жарыс қорытындысы бойынша үздіктер қатарынан көрінген спортшылардың келер мақсаты Хабаровск қаласында өтетін әлем кубогында ел намысын жоғарғы деңгейде қорғау болып табылады. Әлем кубогы 42 айының 18-ші және 23-ші жұлдыз аралығында өтеді. Бекежан Ардағұлы, Тимур Назаргалиев, Николай Шевелев, 5-ші арна.